Таңғы қарды көріп тұру керемет. Әр жер аққа малынған, ағаштар жарқырап тұр. Бүгін мен қандай қызық оқиғаларды көрер екенмін? Мүмкін, орманда жаңа достармен кездесермін. Бұл іздер кімдікі екен? Біреу қалдырған болар ма? Әлде сиқырлы нәрсе ме? Мүмкін, мен оны тапсам, таңғажайып бір сыр ашылар. Бірақ бұл жол маған қайда апарар екен? Қарасамшы, бұл іздер тіпті әдемі жарқырап тұр. Мұны бұрын көрген емеспін. Не боларын білмеймін, бірақ менің ойымша, бұл бір керемет оқиғаға апарар жол шығар. Ал енді мен не көрер екенмін? Бұл шынымен де сиқырлы нәрсе болар ма, әлде бір таңғажайып оқиға басталар ма? Мен мұны өз көзіммен көргім келеді. Кім біледі, бәлкім, менің алдында бұрын соңды болмаған бір ғажайып сыр ашылар.